Есенсіздер ме? Эфирді әлеует. Еліміздің және жаханның экономикалық жаңалықтары туралы мен Рауан Мыңбаев айтып берем. Халықаралық Fitch рейтинг агенттігі Қазтрансойл компаниясының даму көрсеткіштерін BBB деңгейінде қалдырды. Бұл туралы Капитал хабарлады. Қазтрансойл компаниясы бұл көрсеткішке операциялық әрекеттері мен несиелерді төлеу қабілеттілігі нәтижесінде жетті. Біздің зерттеуімізше кәсіпорынның қауқары зор. Айта кету керек, компанияның стратегиялық бағдарламасы ел экономикасын арттыруды көздейді. Сарапшылардың айтуынша, Қазтрансойл көрсеткіштері Қазмұнайгаз ұлттық компаниясына байланысты. Себебі Қазмұнайгаз рейтинг агенттігінің мәліметтері бойынша бір саты жоғары А санатына көтерілген. Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры сатып алуларға байланысты жаңа тұжырымдама қабылдады. Аталған ақпаратты компанияның баспасөз қызметі растап отыр. Зерттеу барысында сатып алу жүйесін жақсартатын мүмкіндіктер қаралды. Оған қоса қолданыстағы тұжырымдама бүкіл әлемдік сауда ұйымының және Еуразиялық экономикалық одақ талаптарына сай келмеді. Алдын ала болжам бойынша компания бір жылда 2,1 миллиард долларды қаржыны үнемдей алады. Сатып алуларға қатысты жаңа жоба ұлттық қорда трансформациялау шарасы аясында жүзеге асуда. Мәлім болғаны, тауарлар мен қызметтер белгілі номенклатураларға сәйкес атқарылады. Биыл елімізде 30,2 миллиард текше метр газ өндірілді. Бұл көрсеткіш былтырғы жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 6%-ға жоғары. Мұнай өндірісіндегі ілеспе өнім жыл сайын артып келеді. Биыл ел үкіметі 42,2 миллиард текше метр көгілдір отын өндіруді мақсат етті. Соның басым бөлігі қазір орындалды. Қуантарлығы, былтырғы жылдан 6% артық көрсеткіш байқалып отыр. Яғни биылғы жоспар асыра атқарылды десек артық айтпағанымыз. Жалпы көгілдір отын өндірісінде 10 көрсеткіш бар. Жылдық жоспар артығымен орындалуы да мүмкін. Оған қоса алғашқы 8 ай қорытындысында 1,691,000 тонна сұйытылған мұнай газы өндірілді. Бұл көрсеткіш былтырғы жылдың сәйкес кезеңінен 7% артығымен орындалды. Осы орайдағы биылғы меже 2,519,000 тоннаға жетті. Ұзақбай Қарабайлин сонда қашаған кенішінің Қазақстанға тиесілі бөлігіндегі мұнай өндірісі 2016 жылдың соңында басталатынын мәлімдеді. Қашаған кенішіне келсек, бүгінде негізгі құбыр алмастыру жұмысы жүргізілуде. Себебі құбыр аралдан жағалаудағы өңдеу қондырғыларына дейін тартылып жатыр. Оған қажетті жалпы ұзындығы 99 шақырымға ұласатын құбырлар Германия және Жапониядан әкелінуде. Қазір сол тапсырыстың 70% орындалды. 26 шақырымды құбыр дәнекерленіп траншеяларға салынды. Естеріңізге сала кетейік, қашағандағы мұнай өндірісі 2013 жылы тоқтатылды. Қондырғылардың кем-кетігі ауқымды жоба жұмысына кері әсер еткен. Содан бері қаралтын өндірісін қайта жандандыру туралы зерттеулер жүргізілуде. Мамандар мәліметі бойынша қашағандағы мұнайдың геологиялық қоры 4,8 миллиард тоннаға жетеді. Жалпы қаралтының құлдырауы ұзаққа созылуы мүмкін, себебі Brent маркалы мұнайдың бағасы $50 шамасында құбылып тұр. Әлемдік сарапшылардың пайымы бойынша бұл көрсеткіш тұрақты емес. Соңғы кездерде әлемдік нарықта біраз өзгешеліктер болды. Алдағы 12 айда көрсеткіштер әлде де құбылуы мүмкін. Себебі Қытай шикізаттың барлық түрлеріне өз әсерін тигізуде. Құлдырау кезеңі ұзаққа созылады. Ол 2009 жылғы көрсеткіштен де төмендейді. Еуразиялық банк жыл басынан бері 3 миллиард теңгедей таза түсім тіркеді. Бұдан бөлек активтер көлемі 1,3%-ға дейін жоғарылап, 843 миллиард теңгеге жетті. Тамыз айына дейінгі мәліметтерге сай, банк депозиттерінің 40% төл теңгеде, қалған 60% шетелдік валютада сақталған. Ал қаржы институтының жеке капиталы 87 миллиард теңге шамасында тіркелді. Банк басшылығы бұл көрсеткішті жыл аяғына дейін 100 миллиард теңгеге жеткізуді межелеп отыр. Сондай-ақ жыл басынан бері қарыз портфелі 621,4 миллиард теңгеге артып отыр. Соның 10% төлеу мерзімі асып кеткен салымдар құрады. Қытайда әлемдік экономикалық форумның ұйымдастыруымен дәстүрлі жаңа чемпиондар саммиті өтуде. Алқалы жиын қонақтардың қатарында Қазақстан үкіметінің басшылығы да бар. Саммиттің күн тәртібіне ғаламдық қаржы жүйесінің келешегі, халықаралық сауда, инвестиция, сауда-саттықтың қауіпсіздігі, экологиялық түйткілдер мен табиғи ресурстар сынды өзекті мәселелер ұсынылды. Жалпы шараға Әзербайжан, Грузия, Латвия, Малайзия, Моңғолия, Швеция, Жапония елдерінің өкілдері де шақырылған. Бүгінгі айтарымыз осы. Бағдарламамыздың электронды нұсқасын 24kz сайтынан көре аласыздар. Эфирде амандықпен жүздескенше.